Сәлеметсіз бе? Денсаулық сақтау жүйесінде әлеуметтік маңызды ауруларға ерекше көңіл бөлінеді. Науқастың тіркеу орындағы емханада немесе мамандырылған орталықтарда осы ауруларды бар науқастарды жүргізіледі. Туберкулез, туберкулезге қарсы орталықтар, адамның иммун тапшылығы вирусы, ауру, спидтің алдын алу және бақылау орталықтары, созылмалы вирусты гепатит және бауыр циррозы, тіркеу орындағы емхана, гастро және гепатология орталықтарда. Қатерлі ісіктер, онкологиялық орталықтар, қант диабеті тіркеу орындағы емхана. Психикалық мінез-құлық бұзулары, аурулар, психикалық денсаулық орталықтары. Церебральды сал ауру, тіркеу орындағы емхана. Жедел миокард инфарктісі алғашқы 6 ай тіркеу орындағы емхана. Ревматизм, дәнекер, тіннің жүйелік зақымдауы, жүйке жүйесінің дегенеративті аурулары, орталық жүйке жүйесінің демиелинизациялық аурулары, жетім аурулары тіркеу орындағы емханаларда. Егер емделушіде анықталған әлеуметтік маңызды аурулар бар болса, жоспарлы түрде бейінді мамандарға бару, диагностикалық зерттеулер, аспаптық және зертханалық, участілік дәрігер мен медбикенін қабылдау және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету әлеуметтік ауруларды амбулаториялық деңгейде емдеу тізіміне енгізілген. Жоспарлы саулығы жағдайында немесе созылмалы аурудың өршу кезінде науқасты тәуліктік ауруханаға немесе күндізгі стационарға жатқызуға болады.